астана халықаралық қаржы орталығы еліміздің экономикасына 13 миллиард доллардан астам инвестиция тартқан оның жартысынан көбі яғни 7 миллиардтан астамы орталыққа қатысушы компанияларға тиесілі бұл туралы қаржы орталығының басқарушысы Ренат бектұров қазақстан мен армения президенттеріне баяндап берді қасым жомарт пен елімізге ресми сапармен келген Вагн хачтурян бүгін халықаралық алаңның жұмысымен танысты қазір қаржы орталығында 80-нен астам елдің 3200 -ге жоқ компаниясы жұмыс істейді оның алтауы арменияға тиесілі олар ақпараттық коммуникациялық технологиялар қаржы қызметтері мен сақтандыру салаларына маманданған мемлекеттер басшылары қаржы орталығының соты мен халықаралық төрелік орталығының қызметінде көрді айта кетейік қазір қаржы қызметтерін реттеу комитеті мен арменияның орталық банкі арасында өзара іс қимыл туралы меморандум жасалған